қуат Архивтің білде бір директор бола тұра самал бүгін жұмысқа әдеттегіден кешігіп келді Бәр бір күйіп жаным жатқан ештеңе жоқ жылдар бойы жыл жымай, қозғаусыз мелшиіп тұрған қағас қораптырда жауалар алар деймісің деп ойлады іштей кейінгі кезде самалдың күні ұзақ айналдыра беретін қол дейірменің қыша тасындай мұрағаттағы бір сыдырғы жұмыс жалықтырып жүр жұмысын мұншалықты жұпыны сезініп жүргеніне не себеп болған өзі ғана біледі анығында қызметтері жайлы шалқып сөйлеп қасындағыларды әңгіменің қызығына елтіп отыратын журналист әнші құрбыларымен кездесуден кейін көңілі бір түрлі пәсейіп жұртта қалған бір құшақ отындай оқшауланып қалатыны бар осындай әңгімелерден кейін оған архивші деген көнеден жеткен архаикалық кәсіп сияқты көрінеді содан болар соңғы кездер өзін архивариуспын деп таныстыратын шығарды самал бұрын соңды көп қолданылмайтын бұл сөз бүгінде сәнге айналған блогер мобилограф сияқты сиқырлы әуезімен елді еліктіруі мүмкін деп топшылады таласа айтатын тартымды оқиғалар легі өздерінен асып артылатындықтан құрбылары да архивариусты кәсіби тақырыпқа онша жетектей қоймайды бірде қызды қызды мен кеңселік лепірмеге кеңінен араласып кетіп өзінің де әжептәуір шешілгені тұсы бар әңгімесін әсерлетіп жеткізгісі келді ме әйтеуір архивтің құжаттар қоймасында саяси қуғын сүргін жылдары жазықсыз жапа шеккен адамдардың рухтары оқтын оқтын кезіп жүретінін біреу естіп қоймасын деген секеммен сыбырлап айтып берді жалғыз қалғанда құлағына олардың дем алғанымен аяқ тырсылы естіліп ара ала көлеңке бейнелер байқалып қалатынын аз кем әсірелеп келтірді тіпті ғалымдар сол кезеңдегі тарихи деректерді іздегенде болмаса олар жайлы жазылған құжаттарды өңдеу кезінде рухтар әлемі дегбірсізденіп ақырында су құбыры жарылып ойда жоқта жалп етіп жарық сөніп қалу сияқты мистикалық жағдайлар кездесіп тұратынын ынты шындысымен айтты менің білуімше сол архивтік құжаттардағы жансыз деректер мен тергеуде болған адамдардың аспанға ұшып кеткен жадылар арасында беймәлім тылсым байланыстар бар деді сөзінің аяқ жағын жұмбақтай түсіп қасында отырған журналист келіншек түкке түсінбеген ыңғай танытып жын ұрғандай екі иығын селкілдете күлді әнші құрбысы да қарап отырмай үрейлі фильмдерді көп көре берме жүйкеңе зияны тиеді деп өзін келе кетті самал түсініктері әлеуметтік желілердегі әлем жәлем жаңалықтардың аясында қалып қойған қос сұлудың әпер бақан қылықтарына бір түрлі ренжіп қалды бастапқыда бұлқан талқан болып екеуін енді көрместей болып үйіне қайтып кеткісі келген бірақ көтеріле тұрып ерік жігер жетпеді. мұндай танымал құрбыларды енді қайдан табасың деп тұрғандай болды ішкі дауысы. сосын марқұм анасының осындай сәттерде одай ай айтатын «Бит көк өкпелеп тоныңды отқа жақпа деген сөзін есіне алды да өзін сабырға шақырды енді басымыз тағы қосыла қалса бұларға архив жайлы ләммим деп жұмған аузымды ашпаспын деп іштей өзіне уәде берді самал кабинетіне кірген бойда әдеттегідей бір кесе кофесін ішті де кеше кешкісін төртінші қабаттағы қойманың төбесінен су ағып тұрған есіне түсіп жасалған жұмысты тексеріп қайтқысы келді артынша бұл ойынан бас отыздан жаңа асқан орынбасары шаруашылықты жақсы меңгерген зіңгеттей жігіт тұрғанда әйел басымен ұсақ түйек жұмысқа араласа беруді оғаш көрді үстел үстінде жатқан қағаздарды аударыстырып норвегияның әлемдік арктикалық архивінен келген хатты оқи бастады мәтіннің аударма бөлігін екінші қайтара оқи отырып таяуда самарқандта өткен халықаралық конференцияда өзбек әріптестері сөз қылған ақырзаман архиві осы екен ғой деп ойлады хатта норвегтіктер қазақстаннан аса құнды құжаттар мен өнер өнімдерінің көшірмесін өздеріне ресми түрде жолдаған жағдайда мұзбен құрсауланған мұрағатта мың жыл сақтауға кепілдік беретіндерін жазыпты мың деген ұзақ уақыт. құрбыларының әне күнгі архивті әжуаға айналдырған оқиға ойына қайта оралды сол кездесу оның ми қатпарларында міз бақпай жатқан қара тасты қозғап жіберген сияқты көрінді соның әсері ме? соңғы уақытта санасы сан саққа жүгіріп әр ойлай беретін болып жүр жадысы құдды компьютер программаларын қайта форматтау үдерісін бастан кешіп жатқандай балалық шағының кейбір келеңсіз көңіл жабырқатар сәттерін де көз алдына келтіретін тәрізді ме келемеждеп күлетіндей архив соншалықты сорлы жұмыс емес қой деді зығырдан қайнап бірсәт мың жылда майыспайтын Мақшегедей аяулы архиві көзіне ыстық көрініп шаң басқан қағаз қораптары алтын салынған сандықта елестеп кетті өзді не жүр екен әнші құрбымның тойларда хит болып жүрген әні енді бір екі айдан соң құмға сіңген судай ізім ғайым жоғалып құрдымға кетедінкеі елді елең бір бума қағазға қадала қарады мекемелердің мұрағатқа құжаттар тапсырудың жылдық кестесіне көз жүгіртті міне мына құжаттардың бәрін парақтап санағанда ішінде мыңдаған ақпарат жатыр егер деді ол өзімен өзі сөйлесуін жалғастырып бүкіл елді он екі мүшесі сау екі иығының ортасына қавашағы қаталған адам деп елестететін болсақ архив сол адамның миындағы өмір бақи көрген түйгенін жинақтайтын жадысы емес пе адамның жады жоғалса ол Кеуік бас жынды болып кетпей ме самал мұндай ғылыми пәлсапалық ойлардың өзіне қайдан кеп жатқан толық түсінбеді жақында ғана адамның бұрын көрген білген естіген нәрселерін ойында ұзақ сақтап қажет кезінде қайта жаңғыртып тұратын архетип жайлы психологиялық кітап оқып шыққан есіне түсті соның әсері шығар деп түйді одан ұққаны архетип адамның есінің терең түкпірінде жатқан мыңдаған ақпараттар архиві иә солай елдің архивы, естің архивы. қандай қисынды құсастық. самал осы ойлардың жетегімен түп санасында қопия жатқан жеке архивін ақтарып жатқан өзі де аңғармаған еді таң бозынан құдықтан судасып, тасып үй жинасып анасына біраз қолғап жасаған самал қабырғадағы сағатқа қарап еді түскі он екіден асып кеткен екен сабақ уақыты таяп қалған соң ол абыл ғұпыл киініп арқасына сөмкесін іле мектепке қарай мектеп ауласын аяқ басқаны сол еді жез қоңыраудың үні сыңғырлай жөнелді қарсы соққан желден жүгерінің шашағындай шатысып кеткен кекілін қолымен түзеп сыныпқа асығыс кіріп келгенде мұғалімнің әлі келе қоймағанын көріп көңілі жадырап қалды самалдың кірпік қағар уақыттағы жаңағы кідірісін құр жібермей қыршаңғы кәдірбек оның озат оқушылар отыратын алдыңғы қатардағы күнделікті орнына жайғасып та үлгеріпті самал мүйізі жаңа шыға бастаған бұқашықтай одырая қараған бұзақы баламен тәжікелесіп тұрғысы келмей оның оң білегінен тартып қастарын қозғап орынды босат деген ишра жасап еді үнемі шатаққа ілігіп жүретін қадірбек шыбық тимей шыңқ етер мінезіне салып сөзбен төпелей жөнелді кетші әр бұл сенің сатып алған орның емес біле білсең алдыңғы партада тек біздің ауылдың балалары ғана отыру керек ал сені жаман күләпа қаладан тауып алған деді көзі алақ жұдақ етіп қапелімде состиып үнсіз қалған самал оқушылардың дүр етіп орындарынан тұрып жатқанынан сырт жағынан мұғалімнің сыныпқа кіргенін сезді де сотанақпен салғыласып тұрды жөн соңғы партадағы бос орынға барып отыра кетті кешкісін үйге самал анасына сабақ басталар алдындағы жайсыз әңгімені бастан аяқ айтып бергенде жамалкүл біресе қызарып біресе бозарып отырды Ол жүгермек сенің жақсы оқитыныңды көре алмай көкей береді әйтпесе әкең екеуміздің көзіміздің ағыда қарасы да сенсің қой, деді бір түрлі бақты. бұдан кейін бұл әңгіме кілтізіліп, есінде үздік создық қалғанымен ойын баласы самал көп ұзамай болған оқиғаны ұмытып кетті 1984 жыл Түсәлетінде мектеп бітірушілердің қызыл аттестатын қолына қысып қуаныштан жүзі бал жанып үйге кірген самал ауызғы бөлмеде тұрған анасын қапсыра құшақтап апа аттестатымның көрімдігін дайындай беріңіз деді ғұмырындағы алғашқы жетістігіне сәбеші шаттанған ол анасын мейірлене қысып кіршіксіз көңілмен жүрек түбіндегі ақ тұмақ тілектерін риясыз ақтарды апа әкем айтар алғысым шексіз менің жүрегім де тірегім де сіздерсіздер -сіздер. өмірге әкеп мәпелеп өсірген өздеріңіздей ата анасы бар мен бақытты жамын. Көптен күткен қуанышқа анасы да шыдай алмай көзіне жас сүйінші жаңалықты сырттан естіп даладан дабырлап сөйлеп бүрген әкесі үшеуі ішкі бөлмеге еніп алдын ала жасап қойған дастарханға жайғасып ертең самалдың оқуға құжат тапсыру үшін қарағандыға жүретін жол қамын сөз етісті кешкісін анасы қызымен бірге төргі бөлмеде жолғалып алып кететін киім кешектерді жинастырып көйлектерді бүктеп чемоданға салды кенет жамалкүл қарсы алдында отырған қызына үнсіз қарап бұрын соңды айтылмаған сырдың тиегін ағытқысы келетін ыңғай танытты ымыртта сыздықтата басталған бұл әңгіменің соңы күркіреген күндей әп сәтті, самалдың жаздай жайнаған көңілінің күл талқанын шығаратынын әуелде ешкім бағамдамаған болатын бала күнінде бір естіп кейіннен көңіліндегі күдік енді сейле бастағанда мұндай әңгіменің дәл анасының аузымен айтылғанына төбесіне жай түскендей есеңгіреп қалған ол жылаған күйі беті ауған жаққа қарай жүгірді маусымның жұлдызы жамыраған тымық түнін жаңғырықтырып жарысай айқайлап жаратқан берген бір тал қыздарын өкпелері өшіп іздеп жүрген есе мен жамалкүл қораның жанына сәл пәл Жамал жамалкүл ептігін баспастан шалының алдында кінәлі баладай ақталып тоқтамай сөйлеп жатыр арадағы сүт пісірім уақытта екі көзі бұлаудай болып ісіп кеткен самал жаңа біразда қораның бір бұрышына келіп тығылған болатын енді еке екеуара әңгіменің бәрін үнсіз естіп жатыр мен бейбақ бұлай боларын қайдан білейін. Құрып қалғыр дейім десем қызымыз бой жетті, ақыл енді бүйірсе, алысқа оқуға кетіп барады құдайдың шындығын қазір айтпағанда қашан айтамыз біздің жасымыздың ұлғайып тұрғаны мынау алда жалда олай бұлай боп кетсек арғы дүниеде алланың алдында не жауап береміз есен әйелінің сөзін әуелгіде үндемей тыңдап тұрды аңғырттығына ашуланып еркектік мінезге салып біррет ашумен сыбап алғысы келген бірақ айтып тұрған айдай ақиқат болған соң өзін сабырға шақырып тілін тістеп тұрып қалғантын. бірақ бәрін түсініп тұрса да ішіндегі дүлей күш түсінгісі келмегендей түсі түнеріп ақыры түйінді сөзін демін қалғандай соншыма асығыс айтайтынды не көрінді саған тіпті екеумізге ғана ортақ сол сырды айтпай ақ өліп кетсек құдай тағала қыздарыңнан жасырғандарың үшін берген жазам деп бізді бірден тозақ отына тастай қоймайтын шығар есен ай сәулесімен жердегі жыпырлаған жұлдыздардай мұнартып көрінген ауылдың шетіндегі шошақ күмбезді бейіттерді егімен нұсқап сөзін жалғады а модада қаншама адам мәңгілік мекен тауып жатыр сеніңойыңш солардың бәрі бұл жалғанды біл білмей жасаған күнәлердің бәрін арғы дүниеге аттанарында жақындары жинап алып жіпке тізгендей жариялап кетті деймісің? Жоқ. Бірақ дәл содан тіршіліктің тынысы тоқтап дүние төңкеріліп кеткен жоқ қой Есен тағы үнсіз қалды. Көз алдына осыдан жыл бұрын целиноград темір жолына қарасты перзент қанада дүниеге күлген шақалақты жүргігіні орап жасырын сыртқа алып шығып барымтадан қайтқан бау кеспе ұрылардай түн ішінде ауылға келгендері келді Екеу отасқалы біраз жыл өтсе де жамалгүлдің құрсағына құлып салып қойғандай бойына бала бітпей қойған еді ертеңгі күннен үміті бар пенде болған соң екеуі шығынсынбай 300 шақырым шалғайда жатқан облыс орталығына арнай келіп дәрігерлерге үзбей қаралып жүрді дәрігер біткеннің бәрі бірінің аузына бір түкіріп қойғандай белгіленген емді бұзбай уақтылы қабылдасаңыз алдағыүш жылда белгі беріп қояды Сөйтіп сала құлаш қағазға сан түрлі дәрілерді сойдақтатып жазып береді енді міне емексте да өтіп барады бұл жолы абысының мақтауын жеткізген целиноградтағы мынау деген мықты гинекологқа бара жатыр не дейсің бұл дәрігер дәстүрлі емдоммен бірге жасырын түрде халық медицинасының тәсілдерін қолданып шөппен емдейді екен деген соң шипасы табылса осы жол табылып қалар деп жорамалдаған болатын жолға шығарды ол кезде жамалкүл баласыздық дертінің емі мүлде басқаша жағдайда табылатын тіпті ойламапты есен қалаға кірген бойда қалтасына ауылдан шығарда құнттап салып қойған елена викторовнаның жұмыс орнының мекен қызмет телефоны жазылған қағазды алып алғашқы кездескен аялдамада автобус тосып тұрған сақал орыстан теміржол перзентханасына қалай бару керектігін тәптіштеп сұрап алды теміржол вокзалына екі оралымдай жерде орналасқан перзентхананың сырты бір қарағанда еңсеңді басып тұратын қоңыр сарғыш түспен боялған екен екеуі ішке енісімен анықтама бюросында отырған әдеміше келген аққұба өңді қазақ қыздан гинеколог дәрігердің кабинетін сұрады қазақша сөйлеп тұрған ауыл адамдарын кездестіргені көзіне астық көрініп кетті білем бірден орнынан атып тұрып сәлеметсіздер ме ол кісі кабинетінде шығар мен қазір біліп келейін деп қағылездене дәлізге шығып бірінші қабаттың соңындағы кабинеттің есігін қағып соңынан жолқа тартып көрді артынша орнына қайта оралып сол бөлімнің қызметкерлеріне телефон шалып мән жайды анықтап етпеңіздер сіздер қабылдауына келген елена викторовна бүгіннен бастап ақысыз демалысқа шығып кетіпті жақында ресейде тұратын туысы қайтыс болған екен енді бір аптадай жұмыста болмайды деп жатыр жамалкүл бұл қыздың жаңа дәлізде кетіп бара жатқанында алдым жылдым қимылдағанына қарамастан аяғы ауыр екенін сезіп қойды сыртынан іші жартылай толған айдай біршама доғаланып қалғанын байқаған жүкті болған соң елена викторовнаның ақыл кеңесін алып жүрген шығар қолының шипасын бір білсе осы қыз білер деген үмітпен суыртпақтап әңгімеге тартып көрді ә, сіңілім. Қазақта, айлас, сіңліқақ деген сөз бар. байқауымша екі қабат сияқтысың осы жерде жұмыс деген соң әлгі гинекологты жақсы білесің ғой біраздан бала көтір алмай әйелдердің аурына ем деп жүрем жұрттың бұл кісіні шөппен емдейді дейтіні рас қыз қысылыңқырап жауап берудің орнына төмен қарап онша шешіліп сөйлескісі келмей тұрған сыңай танытты бірақ көкейінде жатқан сырды бөлісетін адам іздеп бірдеңе айтқысы кеп тұрғаны мұңға толы жанарынан аңғарылады түскі ас уақыт таяп қалған болатын жамалкүл кезекші қыз жұмыс орнында ондай мәліметтерді беруге қорқақтап тұрған шығар деген оймен перзентхана жанындағы кафеге шақырдыайнаайын айналайын, айналайын сіңілі целиноградқа келгенде қазақша сөйлейтін адам кездестірсек дуысымызды көргендей мәре сәре боп қалатынымыз бар түс кезі ғой жүр айналайын екеуміз көшенің арғы бетіндегі асқанадан шай қайтайық деді жылы шырай танды. кезекші қыз бәлсінбей ишарамен бас изетті күте тұрыңыз қазір шығам деп үстіндегі ақ халатын шешіп қабырғаға ілінген қара түсті пальтосын киюге ыңғайлана бастады Екеу кафенің шеткі терезесінің тұсындағы екі адамдық бос орынға келіп жайғасты онсыз да біраздан ой қаужап торғып жүрген қызға жаңа танысының өзгеше аналық бейілі қатты әсер етіп орындыққа отырған бой еңкілдеп жылап жіберді жамалгүл күтпеген жағдайға әдегенде дағдарып қалғанымен ойын тез жинақтап жұбатып неге қамығып жүргенін сұрады қыз көзінің жасын тыйып соңғы бір жыл бедерінде басынан өтіп жатқан шым шытырғы оқиғаны жасырмай жайып салды айтуынша медицина институтының үшінші курсында оқиды қазір теміржол перзентханасында оқу тәжірибе курсынан өтіп жүр шіркін жастық шақта адамдар жаңылыспай тұрама, осындағы инженерлік құрылыс институтында оқитын біраздан сөз байласып жүрген жігіті өткен жылы әскерге аттанған екен әскери бөлімше жауынгердің үлгілі қызметі үшін биыл қысқа мерзімді демалысқа жіберген болатын содан не керек қос сезіммен қауышып біраз күн жүректердегі махаббат оты маздап жанып сағынысқан жандар бірнеше түн басады. көзді ашып жұмғанша демалыс уақыты тәмамдалып жауынгер жігіт әскерге қайта Сүйгін жұп қоштасарда енді бір жылдан соң үйленіп отбасы құратын болып уағда жасайды жігітінің аттанып кеткеннен кейін бір аптадан соң оқу корпусының оң жағында орналасқан пошта бөлімшесінен аман есен жеттім деген жеделхатын алып тілдей қағазды сүйіп ғашығын құшағына қысқандай сезімді бастан кшірген арада бір айға жоқ уақыт өткенде тәңертен төсектен бір түрлі жүрегі лобылып оянды алғашқыда студент атаулының бәріне тән гастрит шығар деп ойлаған басылатын түрі байқалмады келесі күні керісінше өршіп бара жатқан тәрізді көрінді кешкісін шылаужын құжақтап құсып жатқан көрген құрбысы өзінің көңілінде жүрген күдігін жасырмай айтты ертеңінде таңертең екеуі дәрігерге барып анализ тапсырды егделеу келген дәрігер әйел көп күттірмей өзіне қайта шақыртта студент қыздың аяғы ауыр екенін айтып жасаналардың күтімі бойынша кеңестерін асықпай айтып берді гинекологтың консультациясы құлағына еміс еміс естіліп мен оның ойы мүлде басқа қиырды шарлап кеткен еді көз алдына ауылдағы әке шешесі келді бір жапырақ қыздарын екі көздері төрт болып күтіп жүрген қос қарияға байқаусызда некесіз жүкті болып қалдым деп қай бетімен бармақ жігітіне хат жолдаса ше? шелд болмайды. жігітінің сыры өзіне мәлім сырт көзгі сыпайы көрінгенмен өте қызғаншақ адам былтыр әскерге кетпей тұрғанда жатақхана жанында курстас жігітпен оқу жайында сөйлесіп тұрғандарын көріп екі күн тергеп тексергені бар мына күтпеген жағдайды естісе ол сенбек түгілі керісінше тулап шығуы мүмкін деп ойлады Мұңай отырып әскери тәртіп қатал ғой бірдеңеге ұрынып қалса ғайтем, деді өзінің бешірі халіне қарамай сүйіктісін мүсіркеп Бір уақыт жігітінің атанасына барып мән жайды бүкпесіз жайып салғысы келді Осы тоқтамын құрбысына айтқанда ол жұлып Сен оларға не деп бармақшысың саған кім сенеді баламыздың атына кір келтірмей аулақ жүр деп үйлерінен қуып шықса өзің қарабет болып далада қаласың деді сол әңгімеден бері де алты ай өтіпті өзін өзі мүжіген байғұс қыз соңғы күндері барар жер басар тау қалмаған анық ұқты жамалкүл қыздың әңгімесін бөліп жармай бастан аяқ сабырмен тыңдады да оның қаздың балапанындай сүйірлеу келген нәзік қолының сыртынан Қарағым менің саған шынымен жаным ашып отыр қарап отырсам болар іс болып бояу сіңіп қойған екен енді сен жастыққа салынып қалмашы. Мен саған бұнан айтайын, ә, сен тыңда құдай құдай тұрып тұр өзің айтқандай барлық жолың тығырыққа тіреліп тұр кеткен сып Ашығын айтайын. ақылың болса баланы бізге анау тұрған ағаң екеумізге бер обал сауапты білетін бір қазақтың балаларымыз ғой алла көріп тұр егер келіссең келешекте дүниеге келетін нәрестені қанаттыға қақтырмай тұмсықтыға шоқыттырмай өзіміз мәпелеп өсіруге құдай алдында уәде берем қыз ойланып қалды ертең осы уақытта ара қайта кездесейік деп келісті келесі күні перзентхана ауласындағы орындықта қыз түні бойы ұйықтамай дөмбекшіп ойланып шыққанын ақырында басқадай ешқандай жол таппаған еңкілдеп жылап отырып жеткізді уәделі әңгімеден кейін есен мен жамалкүл араға үш ай салып қыздың босанадау ау деген болжамды уақытына туралып целиноградқа қайта келді бастапқыда қаладағы таныстарының үйінде үн түнсіз екі үш күн жатыңқырап қалғантын бүгін сәске кезінде қыз алдын ала келіскен телефонға қоңырау шалды өзінің алдыңғы түнде аман есен босанып аяқ қолын бауырына алғанын айтты дүниеге періштедей қыз келген екен нәрестенің анасы дауысы дірілдеп бүгін дәрігерлер қағаздарын дайындап жатқан келісім бойынша түстен кейін өздерін әпке жездесі ретінде перзентханадан алып шығуларын сұрады екінті шамасында екеуі қолдарына гүл шоқтарын ұстап перзентхана алдына келді жас ананы сәбиімен сыртқа алып шыққан медбике қыздарға гүл мен торт сыйлап алғыстарын аямай жаудырып төртеуі машинаға қарай беттеді жамаүл көлікке отырысымен нәрестені қолын алды да алдын ала кішкентай бөтелкеге құйып алған қайнатылған суды аузына тамызып көрді есен ләм мим деместен машинасын үйреншікті жолға бұрып келесі көшенің бойындағы жатақхана маңына жас босанған ананы қалдырды да артқы орындықта шырылдап жылап жатқан шарананы кеудесіне қысқан жұбайын алып ауылдарына тіке тарты елудің етегіне аяқ іліктірсе де самал құлын мүсінімен отыздағы ойнақтаған келіншектей жұтынып тұр келісті кейіп мен жігіт желеңді желпіндіріп желіктіріп жүретін оған сырлас елдер сырттай қызға қарайды күлімкөз ойма ауыз қынама бел қалпын сақтаулының сырын сансаққа е, күйеу жайлы болса әйел деген өстіп оттай лаулап шоқтай маздап жүреді ғой деп төмен етектілерге тән қылықпен тамсанатындар бар айтса айтқандай ақ аққозы самалдың бағы да бары да нары да болып кездесті алтыншы сыныпты атақты артек лагеріне барар жолда танысқалы бері арада қырық жылға жоқ уақыт өтсе де сол баяғы аңғал бала көңілінен еш айнымаған отасқалы бері тіл безеп дөңайбат қылық жасап көрмепті атына заты сай қозыдай қоңыр мінезімен сүйкімді қалпын бек сақтап келеді Әлесінде бүкіл одақтық балалар лагеріне арналған ауданға бөлінген жалғыз жолдама белсенділігімен танылған үздік оқушы самалға берілгенде ауыл аймақ түгел шулаған тын тіпті аудандағы кейбір дөкейлер балаларын арнайы тізімге қоса алмағанына опынып айдаладағы ауылдың тұлымшағы желбіреген құртақандай қызының жолдамасына жағаласып сапарға кедергі жасағылары келгенін де кейіннен естіген не керек жүгірген жетпес бұйырған кетпес дегеннің анасы екеуі діттеген күні целиноградтың теміржол вокзалына келді Лагерге жиналған кілең орыс неміс балаларды көргенде анасының ойбу енді не істедік деп бетін шымшығаны бар бақсы көзін ашқалы қаймағы бұзылмаған қазақ ауылда өскен самалдың орысшасы онша емес екенін олар ескермеген екен кенет бір топ жирен шаш көз балалардың қатарында шеткерірек тұрған көзілдірікті қара көз баланы көздері шалғанда қуаныштары қойнына сыймай жанына жетіп барғандар есінде сол сапар екеуіне алғашқы тағдыр жолы болып бұйырыпты ширақ туған самал лагерде қысылмай қазақша ән айтты домбыра тартты би бей Ақ аққозы аманатқа қиянат жасамай бір ай бойы самалдың қасынан бір елі қалмай кәнігі аудармашы қызметін мінсіз атқарды ауылға қайта оралысымен екеуі үзбей хат алысып тұрды тағдыр екеуін арадағы 15 жылдан кейін ерлі зайыпты ретінде табыстырды жарықтық ата анасының дүниеден озғандарына бірнеше жыл өтіп өздері де орта жасқа бет түзеген бертінгі тұста биологиялық анаңды архивтерден іздеп көрейік ішіңе сақтап жүре берсең күндердің күнінде айықпас ауруға шалдығасың деп жанашырлықпен қолқа салғандық осы өмірлік серігі аққозы болатын самал бастапқыда бұл сөзді жерене қабылдап тыжырынып тыңдап келді айдаладағы белгісіз адамдарға құнсыз затын тегін беріп кеткендей өзін өмір бақи бір іздемей осыншама уақыт ат салмаған бейтаныс жанға деген ашу ұзасы үнемі өршіп тұратын күйеуінің бұдан кейін де бірнеше рет жасаған өтінішіне біраз уақыт келіспей келсе де сол бір кештегі уақиға оның жедел ыңғай танытуына себеп болды Самалдың, 45 жасқа толған туған күніне әдеттегідей отбасылық достыра жиналған тұғын дастархан басында курстас досы туған күн есін өмірге кеп, бағып қаққан бақилық атанасы үшін арнайы тост көтерулерін ұсынды курстасы есен аға мен Жамал Күл апаның өмірде өте жақсы адамдар болған әсіресе самалдай аруды 9 ай тоғыз күн көтеріп толғатып дүниеге келген марқұм анасының орны ерекше екен тебірене еске сөзінің соңында қызын осындай биік дәрежеге жеткізген кейуананың алланың алдында жүзі жарық екенін қосып қойды қонақтар тарағаннан соң оңаша қалған самал санасының түпкірінде жатқан сол баяғы аттестат алған күнгі оқиға оралды Шөп қораның бір бұрышында тығылып жатып тыңдағанда амытпасы анасы жарықтық алда жалда олай бұлай боп кетсек арғы дүниеде алланың алдында не деп жауап береміз демеп пе шындығын айтқанда сол түмгі келеңсіздіктен кейін үшеуі бұл тақырыпты қайта қозғамаған екен студент шағында ауылға каникулға келгенде анасының бет жүзінен толық айтылмаған іштегі сырын әріңдей жұтып жүретін шарасыз кейпін анда санда байқап қалатын самал ойлана келе ақырында өзін өсіріп баққан марқұм анасының әруағы үшін ақиқатты анықтауым керек деген берік берікбалм жасады өмірдің өрлі қызды соқпағы самалды архивке тектен текке алып келмеген тәрізді қарағандыда бес жыл оқып педагог мамандығын алып туған өңірі целиноградқа қайта оралғанда алға қойған мақсаты жоғары оқу орындарының біріне оқытушы болып орналасу тұғын әуелі өзінің біліміне сеніп біраз әрекеттеніп көрді алайда күн өткен сайын ешқандай нәтиже шықпайтын аңғарып мықты таныс болмаса институттың босағасынан аттау мүмкін емес екеніне соңына көз анық жетті қайтсем де облыс орталығынан жұмыс табам деген үмітпен жүргенде бірде жергілікті газеттен қалалық архивке маман іздейтіні жөніндегі хабарламаны оқыды уақытты көп созбай ертеңінде қалалық архивке соғып құжаттарын ұсынып көргенде мұрағат басшылығы сөзге келместен сол күні оны жұмысқа қабылдап жіберген еді енді міне неше жыл табалдырғын тоздырған сол архивтен бұған дейін ойыны кіріп шықпаған тек өзіне қатысты тағдырлық мәні бар анықтаманы сұратқалы отыр самал келесі көп жылдардан бері етене жақын болып кеткен әріптесіне хабарласты да қажетті құжатты ешкімге жария етпей жасырын түрде тауып беруін өтінді кенет жамалкүл анасының ақырғы сөзі есіне түсті төсек тартып жатып қалған анасы қайтыс боларын сезгендей өткен кеткенді сөз етіп бақылдасқандай сыңай танытқан еді анасы сол жолы алдыр қатпай, оны ауылға алға шалып келген күндері қатты қиналған айтты. ық алып келген сол түні сен ауыз жаппай таңға дейін жыладың Арасында үздік создық талықсып ұйықтап кетесің де ояна қайта шырқырайсың жазатайым өлтіріп алам ба деп жаман қорықтым тек үшінші түнге ауғанда ғана жылауыңды дейдің жүзіңе сезіктене қарап ем үлкен адамша мотансып енді жаныма жада бер дегендей белгі бердің таңға жоқ тұрсам сол түні сенің кіндігің түскен екен мен сол түні құдайдың құдіретімен сен өз тағдырыңа мойынсұнып бізді ата ретінде қабылдағаныңды ұқтым анасы талықсып бара жатқан сезді де апыл сөзін бойын Қызым, есіңде болсын, мен сені ауылға келгеннен кейін туу туралы куәлігіңді бір айдан кейін ауылдық кеңестен алғарымды, құжатыңа сен дүниеге келген күніңді өзгертпей жаздырттым деген ақырғы айтарым осы дегендей әлсіреп әріптес сол күні ақ өздерінің мұрағаттық жинақтау көздері саналатын медициналық мекемелердің барлық ведомстволық архивтеріне сұрау салдырып құпия жағдайда туу туралы анықтаманы іздеуге кірісіп кеткенін аптаның соңына қарай бұрынғы қызметтес құрбысы телефон шалып жақсы жаңалық бар екенін айтып сүйінші сұрады Сөйтсі? әлгі перзентхананың архивінен дәл сол күні дүниеге келген сәбилердің ішінде жалғыз ғана ұлты қазақ нәрестенің дүниеге келгені туралы анықтама жазылған журнал табылған екен самал ертеңінде анықтаманың көшірмесін қолын алып өмірінде мүлде көріп білмеген шын анасының толық аты жөнін оқығанда белгісіз күшшірек тұсына ине сұғып алғандай өткір шаншу қадалып қалғанын сезді қос қызы тал таралып өсіп сұлу қайыңдай бой жетіп әне міне дегенше өзі де әже атанғалы отырған самал ғұмырында тұңғыш рет бірі қанын берген екіншісі жанын жылуын төккен қос анасының қайсысы жүрегіне қастерлі жанына жақын деген сұраққа жауап іздеп көрді тағдырдың торына қамалған торғайдай шыр пыр етіп жүріп өзіне өмір сыйлаған алғашқы мұңлық анасы ма әлде түн ұйқысын төрт бөліп мұздай бесік таянып бала күніне бар тауқыметін тартқан жамалкүл анасы ма санасының тұңғиығында тұмшаланып жатқан естеліктер легі тағы да көңіл көлінің бетіне қалқып шыққандай болды бірде мектептен келгенде жамалкүл анасы көрші елдермен шай ішіп отырып ешкім естіп қоймасын дегендей күбір сыбыр әңгімеге көшіп аяқ жағында е -е, қойыңдаршы еңбек менікі ғой бала тапқандікі емес бағып қаққандыкі деп кейістік білдіргені есінде сол кезде бұл сөздің не үшін айтылғанына ден қойып мән бермесе де өшпестей болып жадына жатталып қалғанына таң қалды безбендей келгенде өзі ес біліп етек жинаған шағында жаратқанның бұйрығымен осы күнге жетуіне себепкер болған жарықтықтардың әруақтарын жайсыз қозғай беру енді әбестік екенін түсінді бұл жолы уақыт оздырмай биологиялық анасын енді өзі іздеуге кірісті бірнеше жылдардан бері жұмыс бабымен біте қайнасып кеткен республикалық облыстық архивтердегі әріптестеріне күнде телефон соғып тағатсыздықпен жаңалық күтіп жүргенін айтады арада айға жоқ уақыт өткенде семейден хабар келді әріптесі аягөз архивінен анасының фамилиясы мен әкесінің аты сәйкес келетін ер адамның құжатын тапқанын айтты артынша сол азаматтың үй телефоны мен тұрғылықты адресін оңай тауып берді самал кіріскен ісін кідіртпей орындайтын езіне салып бейтаныс ағайға шұғыл телефон шалды да анасының туған бауыры екен анықтағаннан кейін ақ екеу көзге тартып кетті. Екеуін қаланың қақ ортасындағы мейрамхана алдында жұқалау келген ақсары өңі егде тартып қалған ер адам күтіп алды бір көргеннен жаңа танысқан кісінің кескіні өзіне ұқсап тұрған самал шай үстінде өмірінде өткен оқиғаны шежіре тармақтарын таратқандай түгел баяндап шықты ер кісі қапелімде дымға түсінбей міз бақпай үнсіз отырып қалды. Ә, марал, мізбақйүнсзтықмменіңтуғанқарынсымкеніқбіақмыа бірінші рет естіп тұрм айтып неге таңмын қарындасым қайтыс болғаннан кейін бір жылдан кейін жол апатынан күйеу баламыз да қайтыс болды арттарында бір ұл бір қыз қалды еркісі үстел басында күбірлеп қарындасы мен күйеу баласының әр уақыттарына бағыштап дұға оқыды да бетін сипап болған соң әңгімесін одан әрі жалғастырды оқиға былайша өрбіген екен қарындасы өзінің сөз байласқан сол сүйген жігіті әскерден келген бойда оған тұрмысқа шығады екеуі оқуларын бітіргеннен кейін аягөзге жұмысқа орналасып қаладан үй алып қатардағы көп отбасының бір ретінде біреуден біреуден кейін қарапайым өмір сүріпті бұл тағдырдың шеберлігін қойса ше самалдың биологиялық анасы аягөздің ауруханасында біраз жыл гинеколог дәрігері болып қызмет етіпті ағасының таңғалатын себебі де бар қарындасы өзі сүйген қосағынан аяғы ауыр болып кейіннен дүниеге келген ортақ нәрестелерін бөтен адамдарға қалдырып кеткенін күйеуіне ешқашан айтпаған екен тіпті туғандарына да балаларына да сыр ашпаған қайран қарындасым. барлық құпияңды ішіңе сақтап өмірден өткен екенсің ғой деді бейтаныс ағай күрсініп сөзінің аяғында ағасы қарындасының аягөзге көшіп келген кезде мінезі мүлде өзгеріп тұйық боп кеткенін баяғы қыз еркеде жайдары мінезінің жұқанасы да қалмаған байқап жүретін айтты самал туған анасының неден қайтқанын сұрағанда неден болушы еді жүректен ғой деді көмейіне өксік тығылып самал ақ қозмен бірге сол сапарда кіндіктес қос бауырымен қауышты үшеуі әке шешесінің басына барып дұға жасады мал шалып құран оқытты сөйлесе келе білгені өзінен кейін дүниеге келген інісі үйленгеніне бірнеше жыл өтсе де әлі күнге перзент көрмей келеді екен сіңлісі қа келсе де кәрі қыз атанып оң жақта отырып қалыпты тағдыр неткен қатал еді адамның жасаған әрбір қателігі ешқашан сұраусыз қалмайды екен ғой деп ойлады самал көзге барып келгеннен кейін бірақ мен ол кісіні кештім ғой деді оңаша отырып осындай торққан сәттерде оның көз алдына үнемі марқұм жамалкүл анасы келеді жарықтық бұл ғұмыры сұрақтың жауабын баяғы көз жұмар алдындағы бақылдасуында айтып кеткен тәрізді көрінді оған пенде шіркін байқаусызда жаза басса оны орына келтіру өті қиын екен өз өмірімнен көрдім. Сен де бейшара ңды еніжазғыа беренді ғой әр адам құдай алдында өзі істеген ісіне өзі жауап береді мен де сені ауылға алып кеткеннен кейін көп жылдар бойы бекер қылдым ба деп қатты қиналып жүрдім арымның алдында өзімді ақтап болатын менің бір ғана айғағым бар еді мен сол жолғы кездесуде сені асырап алатынымды айтпасам анаң көп ұзамай өзін өзі қол жұмсайтын көз жанарынан қарап, болғарымда ең болмаса екі адамға өмір сыйладым ғой деп дәтке қуат қылатынмын деген болатын самал бүгін жұмысқа әдеттегіден ерте келді жақында парламенттегі халық қалаулысы министрлікке депутаттық сауал жолдап шы жылдары шетел асып кеткен тастанды қазақ балалардың көбісінің тағдыры беймәлім күйде қалып отырғаны туралы дабыл қаққан болатын әлеуметтік ділгір мәселені жұртшылықты іліп әкетіп қоғамдық ойға біраз қозғау салды көп ұзамай министрлік бұл мәселе бойынша арнайы комиссия құру жөнінде шешім қабылдады балалардың өмір тарихын архив құжаттары арқылы табу үшін самалды жауапты комиссияның жетекшісі етіп бекітті бүгін әріптестермен бірлесіп баспасөз мәслихатын өткізіп комиссия жұмысының алғашқы қорытындыларын журналистерге таныстырғалы отыр тілшілермен кездесуге 10 минуттай уақыт қалғанда кабинетіне елбе делбесі шығып баспасөз хатшысы кіріп келді де самал оқитын баяндаманың жобасын қолына ұстатты сөйлейтін сөзінің тезистерін кеш жекіп тастағысы кеп тұрды да алқалы жиінің алдында көңіл күйін түсіргісі келмей неге осылар ертерек бермейді екен дұрыстап оқып та үлгермейтін болдым ғой деп ойлады ішінен самал залға кірген бойы журналистерге бас изеп амандасты да бірден мінберге Қолындағы қағазға ендің үлді. Құрметті журналистер деп басталатын баяндамасын оқып бастаған анақ, мәтіннің комиссия қай күні жұмысын бастап қанша елге сұрау салдырғаны неше құжат ақтарғаны жайлы кілең сықиған цифрлардан тұратын жансыз сөйлемдер тізбегінен құралған ұқты залда отырғандарға көз жүгіртіп көріп еді көпшілігі телефон шұқылап жартыңдап отырғандарын байқат. Енді бір сәт қағаздарын мінбердің жанындағы үстелге қойды да басын көтеріп менің аяулы әріптестерім енді ойымды өз сөзіммен жалғастыруға рұқсат етіңіздер деді даусын екпіндете шығарып бейжай отырған тілшілер жалт қарады архивті бзбіреулер айтып жүргендей ешкімге керек жоқ жансыз қағаздарды сақтайтын меңгіреу мекеме деп ойлайсыздар Біз кеше ғана мұхит асқан қаншама мұңғұлықтың тағдыр жолын тек архив құжаттарының арқасында ғана анықтай алғанымызды айрықша айтқым келеді архивтің әрбір қоймасында әлі де жұмбақ күйінде қаншама мыңдаған беймәлім тағдырлар мен бейкүнә ғұмырлар жасырынып жатыр Ол сіздің тағдырыңыз, оның тағдыры менің тағдырым. Самал қағазсыз айтқан әсерлі сөздерін жылғадан аққан көктемгі қарғын судай қуалап журналистердің жетесіне жебе қадағандай дөп жеткізе алғанын тілшілерге қарама қарсы қаз қатар қойылған орындықтардың шеттеу тұрған біреуіне жайғасып Орынбасардың жаңа ғана ұялы телефонына жіберген хабарламасын оқыды мүмкіндігіңіз болса баспасөз мәслихатынан сұранып шығып төртінші қабатқа көтеріліңізші кешегі төбесінен су тамшылап тұрған қоймадағы құжаттардың біразы түні бойы дымқыл тартып ылғалданып қалыпты сыртқа шығарып кептіру керек шығар жүргізуші жанында отырған әлеуметтанушыға тастанды балалар жайлы жазған зерттеулерін жариялау туралы сөз берер алдында самал тұруға ыңғай танытты да жиналғандардан кешірім сұрап жедел басып есікке беттеді баспалдақ арқылы төртінші қабатқа асығыс көтеріліп келе жатып соңғы уақытта тоғыз қатынның толғағындай қабаттасып кеткен оқиғалар тізбегі санасын қымырандай сапырып жатқан бағамдады көз алдына архивтен ақиқат іздеп алас тұрған жазықсыз жапа шеккен жандардың жанталасқан рухтары шетел асқан тастанды балалардың бейкүнә бейнелері алыстан қол бұлғаған қос ананың жанарларын мұң шалған мұңлық кейіптері келді. Сон, оқыған қуат ахметжан лүпіл басып арнама жазыла отырыңыздар рахмет